Саламатсыздарма, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі мектепке дейінгі оқыту және тәрбиелеу мамандығының негізгі пәні болып саналатын мектепке дейінгі педагогика пәнінен кезекті бейне дәрісімізді қабыл алыңыздар. Бүгінгі негізгі бейне дәрісімнің тақырыбы мектеп жасына дейінгі балалардың дене дамуы және тәрбиелеу әдістемесі. Бұл тақырыпты ашу барысында мектеп жасына дейінгі балалардың дене тәрбиесі және мектеп жасына дейінгі балаларға дене тәрбиесін берудің мақсаты мен міндеттері және дене шынықтыру ұстанымдары, сонымен қатар балабақшада дене тәрбиесін ұйымдастыру және күн тәртібінің баланы дамыту мен тәрбиелеудегі орны жайлы мәселелерді қарастыратын боламыз. Жалпы дене тәрбиесі бұл бала ағзасының жан-жақты дамуының негізгі тәрбие көзі болып табылады. Дене тәрбиесінің маңызды компоненті ретінде ақыл-ой тәрбиесі, адамгершілік және эстетикалық еңбек тәрбиесімен бірлікте жүзеге асырылады. Мектеп жасына дейінгі баланың дене тәрбиесінің басты міндеті бұл балалардың денсаулығын нығайту және балалардың организмін шынықтыру болып табылады. Дене тәрбиесінің негізгі міндеттеріне сонымен қатар қимыл қозғалыс дағдыларын қалыптастыру, бұлшық ет күшін дамыту, жылдамдыққа тәрбиелеу және гигиеналық дағдыларға тәрбиелеуді жатқызамыз. Дене тәрбиесі үрдісі төменгідей әдістемелік ұстанымдарға тән. Атап өтетін болсақ, саналылық және белсенділік ұстанымы, даралық ұстанымы, көрнекілік ұстанымы, жүйелілік, біртіндеушілік және реттілік ұстанымы болып табылады. Дене тәрбиесін ұйымдастыру формалары балалардың сан алуан іс-әрекетінің тәрбие білім беру комплексі болып табылады. Бұл іс-әрекеттің негізгі баланың қимыл белсенділігінен құралады. Балалардың тәрбиесін ұйымдастыру формаларына мыналарды жатқызамыз. Яғни дене шынықтыру сабақтары және дене шынықтыру сауықтыру шараларын. Бұл формалардың барлығы дене тәрбиесінің жалпы міндеттеріне және баланың жан-жақты дамуына жауап бере отырып, өзара байланыста болады. Белгілі бір күн тәртібі арқылы жүзеге асады. Баланың дұрыс дамып өсуінің тәрбиелеуінің негізі бұл дұрыс ұйымдастырылған күн тәртібі болып табылады. Күн тәртібіне нелерді жатқызамыз? Яғни бұған балаларды сергіту, ұйықтату, тамақтандыру, серуендету, ойнату және оқыту. Күн тәртібін жасауда, мысалы, әр жас балалардың жас ерекшелігіне сай жаңағы ұйқының ұзақтығы, тамақтанудың арасы, осының барлығы белгілі күн тәртібімен құралынып жасалынады. Яғни ұйқының ұзақтығына тоқталатын болсақ, бұл мектеп жасына дейінгі бала үшін сергек жүру мерзімі негізі 5-5.5 сағаттан аспайды. Ал тәулігіне 10-12.5 сағат ұйықтауы қажет мектеп жасына дейінгі бала. Оның 2-2.5 сағатын күндіз ұйықтауы тиіс. Ал тамақтану тәртібіне келетін болсақ, тамақ күніне 4 рет, 3.5-4.5 сағатта беріліп отырады. Яғни дене тәрбиесі күн тәртібі дұрыс ұйымдастырылған жағдайда бұл белгілі дене тәрбиесін жүзеге асыра аламыз балалардың бойында. Оған жаңағы атап өткендей жақсы ұйымдастырылған күн тәртібін жатқызуға болады. Сонымен қатар дене тәрбиесінің негізгі құралдарына ол жаңағы күн ваннасы, су және ауаны жатқызамыз. Бұл күн ваннасын қабылдау, оның да белгілі бір жаңағыдай талаптары болады. Жас ерекшелігіне сай, онда белгілі бір уақыт аралығында ғана жүргізілуі тиіс. Ал суға шомылдыру, бұл да баланың денесінің жақсы өсіп қалыптасуына үлкен әсері мол. Бұл суға шомылудың да белгілі бір тәртібі болады. Яғни бұл күнделікті суға шомылдыру баланы ұйқыға жатар алдында баланың денесінің дұрыс нығайып өсуіне көп септігін тигізеді. Жалпы осы бүгінгі дәрісімізді қорытындылайтын болсақ, мектепке дейінгі балалардың денсаулығының мықтылығы,
салауатты өмір сүруі балабақшадағы дұрыс ұйымдастырылған жұмысқа байланысты. Осыған орай балалардың дене тәрбиесі жүйесін жүзеге асыру жұмыстарын ұйымдастыруға тәрбиешілерді, яғни болашақ тәрбиешілерді даярлау үшін кәсіби дайындықтың ажырамас бөлігі ретінде қарастыруымыз қажет. Дене тәрбиесі балалардың психологиялық ерекшеліктеріне де сай болуы тиіс. Бүгінгі 5-дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.